Ассаламу алейкум, Арман Асқақ, Иманберік, Қазақ елі. Есен сіздерме, еңселі әулемет төлерінан тікелей эфирінде сырлы сұхбат және қызықты ақпарат сұнатын ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Эфир тұсыншылары мен Альбина Бадисенова және әртесім Бекзат Исқалиев. Бүгін ақпан айының 20-шы жұлдызы, апта күні сәрсенбі. Сәтті күні жоспарлаған тірліктеріңіз бен ойға алған шаруаларыңыз сәтімен жүзеге асын деген ниетпен біз бағдарламамызды бастаймыз. Көрермен, сіз үшін ұзақ жасаудың сыры, әдемі қартаюдың құпиясы неде? Бүгінгі күн сауалы осындай. Ал біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз, сондықтан белсенділік танытып, ой пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар. 27-90-20 қала коды 72-42 байланыс телефоны сіздер үшін қызмет көрсетеді. Қоңырауларыңызды біз асыға күтеміз. Күндеріңіз ақжолтай жаңалықтарға толы болсын дей отырып, бағдарлама шымылдығын әуелеген әсем әнмен ашамыз, арнадан ауыспаңыздар. Ассалаумағалейкум. Қалайсыңдар, жігіттер? Қош келдіңдер. Ана киета дезет деген сендер емес пе кеше хабарласқан? Диета кезет. Какая разница? Келдіңдер, отырыңдар, отырыңдар. Та, жігіттер, менің атым Джамбо болады. Бұл студия Коко Джамбо. Қазақстандағы ең үздік клиптерді мен түсірем тек қана мен. Өйткені мен Голливудта оқып келгем шетелде. Сонымен сюжет дайын, тыңдауға дайынсыздар ма? Дайынбыз, дайын. Клип былай. Үшін семіз жігіт әдемі қыз. Қалай семіз жігіт пен әдемі қыз үйлеспейді ғой? Нағы үйлеспейді. Нағы үйлеспейді. Кім айтты семізде жүрек жоқ деп, тек қана асқазан бар деп. Семізде жүрек бар? Бар. Семізде дәу бір жүрек бар. Бар, дәу жүрек бар. Әдемі сұлуға екеуі кездеседі. Екеуі. Айтып берейін ба? Айтшы, айтшы. Клип былай басталады. Бақытымды тек сен көрші, жанып тұрғандай көзімді. Дертіме менің ем болшы, көркіңе сен сөзім жоқ. Бақытымды тек сен көрші, жанып тұрғандай көзімді. Дертіме менің ем болшы, көркіңе сен сөзім жоқ. Көркіңе сен сөзім жоқ, дертіме менің ем болшы, көркіңе сен.
Қалай жігіттер клип? Креатив па? Креатив па, білмеймін, бірақ на клипті біз жоқпыз ғой, е? Мен ұмытып кетіппін ғой сендерді. Қалай ұмытып кетесің? Оның үстінде мына клип бар ғой, корейский ма, бір индийский ма? Е, плагиат қой сен мынау. Кім плагиат? Не плагиат? Надо будет сендердің әндерінде плагиат. Өздерінде плагиатсыңдар. Түсінбейтін болсаң айтпайсың ба адам уақытын алып? Не қыласыңдар екеуің? Крокодилдің жұмыртқасы ұқсап. Кетіңдер бар. Плагиат, плагиат. Плагиат несі? Корейский плагиат? Өзбектен ұрлаған жоқпыз ба? Нешін чекілейіп уже сығырайып. Әуезденің ырғағымен арнамызға қосылған көрермендерімізге орта толсын дейміз. Біз тікелей эфирдегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Тұрғындар назарына 20-шы және 22-шы ақпан аралығында өңіріміздің кей жерлерінде тұман көктайғақ болады деп күтілуде. Ал батыстан соғатын желдің күші 15-20 метр секундқа дейін соғады. Сондықтан төтенше жағдайлар департаменті облыс тұрғындарын қауіпсіздік шараларына баса назар аударуын ескертеді. Ал дәл қазір ақпан айының 20-шы жұлдызына арналған астрологтар болжамына кезек берейік, төл арна қосулы болсын. Тоқта, бүгін қарбалас күн. Өзіңіздің шындықты айтып тұрғаныңызға айналаңыздағыларды сендірген жағдайда ғана жетістікке жетесіз. Бірақ шындықты қалайда жеткіземін деп күш қолданып жүрмеңіз. Барлығын байыппен шеше біліңіз. Торпақ, күш қуатыңыз артып, шабыт шалқы етсет, бүгін жұмсақ мінез танытасыз. Бірақ оны кейбіреулер дұрыс түсінбей қалуы мүмкін. Олар сізді ұяң деп ойлап, сіз атқаруға тиіс міндеттерден босатуы мүмкін. Егіздер, ескі достармен, туыстармен немесе серіктестермен қаржылық жағдайды жақсартуға мүмкіндік бар. Жеке өміріңізде болып жатқан оқиғаларға мән беріңіз. Көптен армандап жүргеніңіз жүзеге асатын болады. Шаян, бүгін көмек сұрай келген жандарға қол ұшын беріңіз. Сонымен қатар сыйлық сыйлап, өзіңізде сый алуыңыз мүмкін. Бүгінгі күнді отбасыңызбен бірге өткізіңіз. Тым белсенді болмағаныңыз жөн. Арстан, бүгін сіз табысқа жетістікке жету үшін біраз тер төгесіз. Театрға немесе концертке бару, достарыңызбен бас қосу немесе қонақ шақыру сізге уақытты керемет өткізуге мүмкіндік береді. Бекеш, жаңашылдыққа ұмтыласыз, өмірден күтеріңіз көп. Бүгінгі күн саудаласуға және мерекелік кешті өткізуге өте ыңғайлы. Достарыңызға сенім артыңыз, олар табысқа жетуіңізге көмектеседі. Таразы, көп уақытыңыз өзгелердің мәселесін шешумен өтеді. Өзіңіздің жұмысыңызды бір ыңғайлауға уақыт таппай, біраз ашуланасыз, бірақ барлығына да үлгіруге мүмкіндік бар. Сарышаян, өз айтқаныңыздан қайтпайсыз, бұл мінезіңіз сізге тек қиындықтар алып келмесе, мәселені шешеді деп айту қиын. Өзіңіздің ісіңізді дұрыс деп, өзгелердің пікіріне күдікпен қарайсыз, бұл мінезіңізбен кекілжің тудырып, өзгелерді ренжітіп алуыңыз мүмкін. Мерген, спортпен шұғылдануға қолайлы күн. Бүгін күтпеген жерден шығынға ұшырайсыз. Үй тіршілігі көп уақытыңыз бен күшіңізді сарқып алады. Егер балаларыңыз болатын болса, оларға көп көңіл бөлгеніңіз жөн. Тауешкі, бүгін танысқан адамдарыңыз алдағы күндерде сіздің өміріңізде маңызды рөл атқаратын болады. Жоспарларыңызды жүзеге асыратын жаңа идеялар туындауы мүмкін. Алайда сақ болыңыз, жоспарды жүзеге асырамын деп, жолыңызда кездескендерді құрдымға кетірмеңіз. Суқиғыш, бойыңыздағы талантты шығаратын сәт келді. Достармен әңгіме дүкейін құрып, топтық істер атқаруға қолайлы күн. Жаңа идеялар қосымша табыс көзін табуға септігін тигізеді. Балықтар, кез келген істе жолыңыз болады. Нәзік жанды балықтарға өзін атқан жан сезімін білдіреді. Ал ерлер бұл күні толық қанды демалғаны жөн. Отбасылық мереке ұйымдастырып, жақындарыңыздың көңілін көтеріңіз.
Негізет, мен сенің ойын сұрағым келіп отыр. Жалпы осы ұзақ жасаудың сырымен әдемі қартаюдың құпиясы неде деп ойлайсың? Енді ұзақ жасаудың сырын білмедім, бірақ әдемі қартаюдың құпиясы бар болғаны өмірге жағымды, үмітті көзқараспен қараған абзал сияқты. Иә, дұрыс айтасың, бұл ойыңа келісемін. Ал көрермен, сіз үшін ұзақ жасаудың сыры, әдемі қартаюдың құпиясы неде? Бізге хабарласып, ой пікірлеріңізден бөлісе отырыңыздар. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Осы тұста Альбина көзқарақты көрерменге әлемде ұзақ өмір сүру құпиясын тапқан 5 ел туралы бейне материалымызды ұсынсақ, экранға зер салайық. Жапония. Жапондардың ұзақ жасын ортақтастырғанда 83 жасты құрайды. Бұл қазіргі әлем бойынша орташа ұзақ жастан 12 жылға көбірек. Жапония көп жылдан бері ұзақ өмір сүру рейтингінде көш бастап келеді. Мамандар мұның сырын жергілікті халықтың тамақтану мәдениетімен тікелей байланыстырады. Сонымен бірге Жапония қоғамында әлеуметтік проблемалардан туындайтын басымдылықтардың жоқтығы да жасы ұлғайған кісілерге алаңсыз өмір сүру ортасын жаратып беріп отыр. Мұның өзі де адамның ұзақ өмір сүруіне үлкен әсер етеді деп қарайды. Испания. Испанияда ұзақ өмір сүрудің орташа деңгейі 82,8 жасты құрайды. Мұның себебін ғалымдар жерорта теңізінің диетасы, жүрекке аса пайдалы болған оливка майы және вино деп түсіндіреді. Осының бәрін испандардың ұзақ жасауындағы басты фактор ретінде қарайды. Сингапур. Сингапур аналар мен балалар денсаулығын қорғауда әлемнің ең алдыңғы қатарында тұрады. Әлем медицинасының ең дамыған әдістемелерін жыл сайын кіргізіп отыратын Сингапур елінде денсаулық сақтау саласының кемелділігі ел халқының ұзақ өмір сүруіне себепкер болған. Сингапурда орташа ұзақ жас 83,1 болып табылады. Сингапур халқының ұзақ өмір сүруіне ылғалды, өмір сүруге қолайлы климаттың да әсері мол. Швейцария. Швейцарияның ерлері өзге елдердегі ер адамдарға қарағанда ұзақ жасайтын анықталған. Еуропаның тіпті әлемнің ең бай елі саналатын Швейцария өз азаматтарына жоғары деңгейдегі денсаулық сақтау жүйесін және жеке қауіпсіздігін қамтамасыз ету жүйесін жасап берген. Қолайлы тұрмыс ортасы азаматтардың алаңсыз өмір сүруіне қызмет ететін қоғамдық жүйенің бәрі швейцариялықтарға ұзақ өмір сыйласа керек. Десе де бұл елдегі адамдардың ұзақ өмір сүруін зерттеген ғалымдардың бір бөлігі швейцариялықтардың сүт өнімдерін көптеп тұтынуы негізгі факторлардың бірі деп қарайды. Елдегі орташа ұзақ жас мөлшері 81 жасты көрсетеді. Оңтүстік Корея. Оңтүстік Корея 90 жастан көбірек жастаған адамдар ең көп ел саналады. Ал мұның себебі ретінде Оңтүстік Кореяның қуатты экономикасын, балалардың өсуі мен жетерлік тамақтануы жоғары деңгейде болуында. Сонымен бірге медицинаның соңғы дамыған технологиялары жаппай қолданылып, халықтың денсаулығын қорғау сапасының аталған салада жоғары сапалы қызмет өтеудің қалыптасуында деп қарауға болады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша адам денсаулығының 50% өмір сүру салтына байланысты. Елбасы да кезекті жолдауында салауатты өмір салтының орнығы, медицинаның дамуы қазақстандықтардың өмір сүру ұзақтығын 80 жасқа дейін арттырады дегенді айтты. Бұл орайда жалпы денсаулыққа кері әсер ететін негізгі факторлар ол қозғалыс күшінің кемуі, жүйесіз тамақтану, қоршаған орта нысандарының улы заттармен ластануы, өндірісте және тұрмыста күйзеліс туғызатын жағдайлар мен зиянды әдеттерге әуестену дейді мамандар. Ал жалпы Аймапай, сіз үшін ұзақ өмір сүрудің құпиясы неде? Жалпы біздің республикамыздың өзінде, Қазақстан республикасының өзінде соңғы әлемдік деңгейдегідей біздің Қазақстанның өзінде де ұзақ өмір сүру көрсеткіші 78 жасқа жетіп отыр. Бұның өзі үлкен осы денсаулық сақтау саласында қызмет жасап жүрген барлық ақ қалат абзал жатын дәрігерлер мен айжандардың да еңбегінің зор екенін айтып өту керек. Жалпы осы біз соңғы жылдардың өзінде осы үлкен өзекті мәселе деп алып осы геронтология саласы, осы қартаюды зерттеу, ол қартаю заңдылығын, оның физиологиясын зерттеудің өзі бір ғылым, геронтология ғылымы деп болып саналады. Осы геронтология ғылымын бойынша және гериатрия саласы дейміз, гериатрия саласында осы егде жастағы азаматтардың
аурошаңдығы мен олардың жаңағы өмір сүру деңгейін, сонымен бірге оның дертін анықтап, диагностикасын зерттеп отыру, оны қадағалау, арғарай емдеу, осы саланы зерттейтін ғылым, это гератрия болып естіледі. Алда уақытта жауап беретін боламыз бұл ғылымға, я? Жалпы, сіз үшін ұзақ жасаудың сыры неде? Бұған қысқаша бір айтамыз. Ұзақ жасаудың сыры, біз, мен дәрігер есебімді айтатын болсам, ол әрбір азамат өзінің денсаулығын үнемі нығайтып отырып, жаң күшейтіп отыру керек, жаң, сонымен бірге дұрыс тамақтана білу керек, салауатты отбасын құру керек, салауатты жаңағы қозғалыс дейміз қой, жаңағы өзің әртүрлі жаңағы тренажерный залдарға барып, былай лечебный гимнастика дейміз, сонда бір өзінің бір жаттығуларды, емдік жаттығуларды үнемі жасап жүру керек, және өзінің отбасында балалары да бақытты болу керек. Өйткені біз айтамыз қазақта, именно бала бақытты болса, атана бақытты дейміз. А балалардың жас кезінде атана бақытты болса, бала бақытты. Ал бұл егде жасқа келген кезде уже именно балалар бақытты болып атса. Уже балалар ересек болады ол кезде. Сол ересек балалар бақытты болған жағдай, әр қайсы өз орнын тапқан жағдайда атана бақытты, атана міндетті түрде ұзақ өмір сүреді. Рахмет, түсінікті. Қадірменді көрермен, қонақ жайымызға жайғасқан ұйымыңызбен таныс болыңыздар. Номер 3-ші қалалық емхананың жоғары дәрежелі терапевт дәрігері, геронтолог, Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау саласының үздігі Айым Мырзаханова. Ұйымымызға қояр сауалдарыңыз болса, 27-90-20, қала коды 72-42 байланыс телефонына хабарласыңыздар. Қоңырауларыңызды біз асыға күтеміз. Енді Айым ханым, өзіңіз бүгінде зейнет жасындасыз. Енді соған қарамастан өзіңіз өте әдемі, жас көрінесіз. Енді мұның сыры неде? Мүмкін дәрігерлердің де бір құпиясы бар шығарында сұлулықты, жасықты алып жүрудің. Бұның жаңа ешқандай құпиясы жоқ. Жалпы біз айтып өтеміз, жаңа негізі егде жастағы азаматтарға біз қандай жасты біз береміз. Әйел адамдарды алатын болсақ, 55 жастан 75 жасқа дейінгі әйел азаматтар, олар егде жастағы аналар, әйелдер болып есептеледі. Ал ер адамдарға келетін болсақ, 60 жастан 75 жасқа жеткен азаматтар, олар егде жастағы азаматтар болып есептеледі. Ал 75 жастан 90 жасқа дейінгі азаматтар, азаматшалар, олар қарттар болып есептеледі. Ал 91 жастан одан жоғары өмір сүріп жатқан азаматтар, олар ұзақ өмір сүруші азаматтар болып есептеледі. Сонымен бірге біз осы айта өтетін болсақ, біз жаңағы адамның түріне, келбетіне қарап, оның бір дене пішіміне қарап, оның жасын анықтау қазіргі жағдайда әрине мына технологияның жетілдігіне байланысты оңай. Бірақ дегенмен де осы біздің жаңағы айтып өтетін болсақ, бізде жаңағы хронологиялық возраст деп атамыз, хронологиялық жас. То есть жаңа календарлық жас, ол адамның өзінің паспортына байланысты біз жасын береміз. Ал егер тағы екінші біз оның түріне қарайтын болсақ, биологиялық жас деп атаймыз. Биологиялық жас ол әрбір азаматтың өзінің мүмкіндігіне байланысты, өзінің жаңа бір іс-әрекетіне байланысты біз жас береміз. Оның тек түрі келбетіне емес, оның жаңағы барлық әртүрлі істерді істеу мүмкіндігіне байланысты. Сондай жас береміз. Үшінші несіне түріне келетін болса, ол психологиялық жас деп айтамыз. Психологиялық жас ол әрбір азаматтың, азаматшаның оның бір жаңағы психологиялық деңгейіне, ақыл ойының деңгейіне, интуалдық дейміз ғой, әрбір адамның өзінің жаңағы бір ойының, кругозорының кеңдігіне байланысты сондай бір жас береміз. Сондай болып бөлінеді қазіргі бүгінгі таңда. Жалпы біздің облысымыз өте бұл салаға өте жақсы, геронтология саласына өте жақсы көңіл қойып келіп жатыр. Жалпы республикада жақсы көңіл бөлініп жатыр. Осында геронтолог мамандарын оқытып жатыр бүгінгі таңда. Біздің саламыз, біздің облысымызда әзірше осы сертификатты алған маман әзірше мен жалғызбын, бірақ дегенмен келешекте осы мамандарды біз көбейтеміз деген ойымыз бар. Денсаулық сақтау басқармасының бірнеше өзінің бағдарламалары бар. Әрбір жаңағы емханаларда қарттар мектебін ашып қойдық. Әрбір қарттар мектебі әр апта сайын өз қызметін жасауда, осы жаңа әрбір азаматтың ауырмай сондай бір жақсы көңіл күйде болып, жасын ұзақ болуына қызмет жасап жатқан мамандар баршылық. Енді осы геронтолог маманның негізгі функциясы қандай жалпы?
Жалпы геронтолог маманның негізгі міндеті әрбір жаңа азаматты осы Қазақстан халқын, осы облысымыздың халқын ұзақ жасауға, 78 жас орташа көрсеткіші ғой, соны ұзақ жасауға біз ықпал жасаймыз. Соған біз өзіміздің ақыл кеңестерімізді береміз, әрбір келген науқасқа жаңа өзіміздің жаңа пікірлерімізді көрсетіп, өзіміздің барлық мүмкіндігімізді ол алдын ала тексеріп, денсаулығын жаңағы нығайтып отыруына біз күш саламыз. Бүгінгі таңда біздің мақсатымыз сол көбінесе жаңағы ақпараттық танымдық жаңағы таны материалдардан береміз. Ол дегеніңіз жаңағы әрбір азаматпен, азаматшамен барлық ол жаңағы семьялық жағдайына дейін олардан біз сұрап, соған ақыл кеңес беріп отырамыз. То есть жаңа ол бір жақсы бір ұзақ жасаудың бір несі қайғы-қасірет көрмей, күйзелісте болмай, жаңа семьясында барлық отбасында барлық азаматтары, жаңа балалары бәрі бақытты болса, ол адам міндетті түрде ұзақ жасайды. Негізі айтамыз ғой жаңағы қарты бар үйдің қазынасы бар деп, жаңа қазіргі бүгінгі таңда жаңағы тамаша жақсы қартаюдың өзі үлкен бір өнер. Жаңағы зияндық әдет ғұрыптардан алыс болып, өзінің жаңа немерелерімен, жан жағымен жаңа үлкен жақсы қарым қатынаста болып, оларға жақсы ойлармен бөлісіп, пікірлермен бөлісіп, көмек көрсету мүмкіндігі зор болып жатса, ол адам міндетті түрде ұзақ өмір жасайды. Көңіл күй көтеріңкі болса. Дұрыс айтасыз. Жаңағы айтады ғой, өзінің сондай көмектесу, біреуге көмектесу мүмкіндігі зор болып тұрса, ол адам міндетті түрде ұзақ өмір жасайды. Ол әптен зерттеліп. Біреуге көмектесу деп жатсыз, біреуге қазақта сөз бар ғой, біреудің иығына жапқан шапан оның денесінен көрі өзіңнің жүрегіңді көбірек жылытады дейді. Сол арқылы адам өзін бақытты іздеп. Жалпы енді геронтология мамандарының қазірде облысымызда сіз жалғызсыз, иә? Енді бұл сонда бұл ғылым түрі біздің облысымызда кешеуілдетіп дамыған ма, қалай? Жалпы кешеуілдетіп дамыған деп айтуға болмайды. Біз 2017 жылдан бастап жақсы осы саланы жақсы қолға алдық. Астана қаласында екінші евразиялық үлкен геронтологтардың съезі болып өтті. Сол геронтологтар съезіне біз осы облысымыздан 3 дәрігер барғанбыз. Бірақ 3 дәрігер енді дәрігерлердің енді өзінің қызығушылығы болмады ма, ізденісі болмады ма, ол мамандар сертификат алмады. Ал біздің емханамызда, үшінші емханада мен жұмыс жасаймын бүгінгі таңда, үшінші емхананың бас дәрігері Гүлстан Әубәкір қызы өте сондай жаңаға осы ұйымдастыру қабілеті өте зор азамат, сондай бір өте жаңаға керемет жан, өзінің жаңаға халыққа көмектескісі келіп тұратын маман. Сондықтан болар мені сондай қайта-қайта сондай үлкен жаңағы семинарларға, үлкен жаңағы съездерге мені жіберіп, осы саланы толық меңгеруге маған көп көмек берді. Ұсыныс жасап барыңыз деп сондай бір өзінің бір көмектерін көрсетті. Енді бір сұрақ, мынау үшінші қалалық емханада жұмыс жасайсыз ғой. Сізге қазір осы геронтология бойынша, жалпы қартаю бойынша тек осы емханаға қарасты тұрғындар келе ма, әлде жалпы қаланың барлық тұрғындары келе ала ма? Бүгінгі таңда көбінесе келетіні осы үшінші емхананың көлеміндегі жаңағы қарт кісілер, егде жаста кісілер көбірек келеді. Бірақ дегенмен біз жаңа қарттар үйіне барып тұрамыз. Сонымен бірге мына облысымыздағы барлық азаматтар, қарт азаматтар, жаңағы егде жастағы азаматтар, ұзақ өмір сүрушілер келіп ақыл кеңестерін алып тұрады. Оған біз ешқандай емдомдар көрсетесіз, мысалы қарсылығымыз, көмек көрсетіп тұрамыз. Оған көмек көрсеткен біз әрине оған жаңағы біз оның дұрыс тамақтануын бірінші деңгейде оның жақсы тамақтануын ұсыныс береміз. Және оны жаңағы бойындағы барлық жаңағы қызғанушылық сезімдер болмау керек. Ұзақ жасаушыларда олада қызғаныш деген сезімнің өзі адамды қартайтып жіберетін бір көрсеткіш. Ал бұл жерде қызғанушылық болмау керек те, ол тек қана жалпы жан жағына, жүрген ортасына, өзінің туыс туғандарына, көрші көлемге сондай көмектесу мүмкіндік зор адамдар. Адам болған соң қызған болу мүмкін емес шығар? Қызғаны болғанда пендеміз дегенмен де айтамыз ғой жаңағы, ана досымның мысалы бір үйі жақсы, менен жақсы, менен гөрі жақсы, оның автомобилі менен гөрі жақсы деген сияқты, басқа да бір сондай бір қызғаныш сезімде болмау керек. Негізі айтып отырмыз ғой жаңағы, қарт адамдардың сапалы қартаюы, жақсы қартаюы ол әрине өздеріне де байланысты.
бірақ дегенмен де осындай жан бізде қызғаныш сезімдер адамдарды өте аурушаңдыққа көбірек, жүрек қан тамырын ауруларына, сол сияқты жаңа нерв жүйелерінің ауруларына, онкологиялық ауруларға әкеліп соғып жатады. Соның өзі өте не бірінші несі осы қызғаныш. Біздің елімізде осы өмір сүру жасы 72 жасты құрайды. Ал әлем елдері, мәселен, осы Оңтүстік Корея, Жапония деген секілді елдерде 80 мен 85 жасты құрайды екен. Енді бұл тұрғыда жалпы біз не нәрсені қолға алуымыз керек? Осыған да бір жалпы ең ұзақ өмір сүретін жаңа орташа өмір сүру жасы Жапонияда деп айтып отырмыз ғой. Жапонияда 84 жас. Ал біздің Ресейде, біз көбінесе Ресейден үлгі аламыз ғой. Ресей бізден қалып қойып отыр бүгінгі таңда. Ресейде 75 көрсеткіш орташа. Ал Америкада біз жиі үлгі алатын дейміз. Америкада 79 жас орташа жас. Ал бізде 72. Жақсы жаман емес көрсеткіш деп ойлаймыз, өйткені бірақ енді біздің мемлекеттік бағдарламаларымыз бар. 80 жасқа дейін ұзартамыз деген біз сондай алдымызға үлкен бастама қойып отырмыз. Бағдарлама қойып отырмыз, сол бағдарлама бойынша жұмыс жасап отырмыз. Қазір біздің республикада бас геронтолог бар, Аяш Шәріпханқызы Байсултанова деген жаңағы кандидат, медицинский жаңағы наук деп айтамыз, осы кандидат медицина ғылымдарының докторы, мамандығы эндокринолог. Сонымен бірге қазір жаңағы бас геронтолог институтта бар, біздің Алматыда, Астанада. Қаншама профессорлар, қаншама ғалымдар бүгінгі таңда жұмыс жасап жатыр. Соның бірі жаңағы Нұрлан Маратұлы Нұрымов деген профессор, бұрын шетелдерде жұмыс жасап келген. Соңғы осы соңғы жылдарда 3-4 жылдың көлемінде Қазақстанға қайта оралып, Қазақстанға осы геронтология саласына қызмет жасап жүр. Дәрі-дәрмектер шығарып жатыр, сусындар шығарып жатыр, су шығарып жатыр, сондай өте жоғарғы деңгейдегі. Жаңағы сондықтан да біз ойлаймыз, келешекте біз осы дұрыс тамақтануды қолға алсақ, және де біз жаңағы әрбір қарт азаматтарға оның жаңағы денсаулығын нығайтуға әрбір дәрігер күш қосса, өздері өзінің әрбір қарт азамат өзінің денсаулығын нығайтуға өзі талпынса, қозғалыс жасап отырса, жаңағы көбінесе қозғалыстың несі гимнастика ғой, енді емдік жаттығулар жасаса, спорт ол бір бөлек, бұнда емдік жаттығулар, әрбір науқасқа біз емдік жаттығуларды үйретеміз, әрбір аурудың түріне үйретеміз, соның бәрін келіп үйренуге болады. Айтып отырмын ғой, үшінші емханада өзіміз қарттар мектебін бірінші этажға, бірінші қабатқа шығарып қойдық, есігіміз әрқашанда ашық, облысымыздың барлық халқына көмек көрсетіп жатырмыз бүгінгі таңда. Ақыл кеңестік көмек болсын, емдік жаттығуларды үйрету деңгейін болсын, дұрыс тамақтануды үйрету болсын, бәріне біз өзіміз бүгінгі таңда көмек көрсетіп жатырмыз. Енді жалпы Айымхан, мынау әдемі қартаю бұл үлкен өнер деп жаңа сөзіңіздің басында айтып өттіңіз. Енді бұрындары біз ата десе мынау ақсақал, ақшақардай болып төгілген, жаңа аузында алласы бар, қолында тәсбиі бар ақсақалдарды көз алдымызға келетін. Ал әже деген кезімізде мына абыройдан ақ үй түккен әжелер, бетін әдемі әжім оюлаған әжелер көз алдымызға келеді. Енді осы әдемі қартаю дегенді бүгінгі таңда сіз қалай түсінесіз? Әдемі қартаю бұнда жаңағы әсіресе кәріліктің ең бір соңғы стадиясы дейміз ғой, жаңағы маразм деп жатамыз, кәрілік жаңағы қаусау дейміз. Сондай деңгейге біз жеткізбеуіміз керек әрбір азаматты, азаматшаны. Оның бір жеткізбеудің бір несі, айтып отырмыз ғой, дұрыс тамақтану, емдік жаттығуларды жасау. Әрине жақсы сөз жарымыз деп жатамыз, үнемі жақсы сөздер айтып отыру, өзінің жан жағына болсын, немере шөберелеріне болсын жақсы сөздерді, біздің жаңағы отанды сүйіп, біздің өзіміздің жерімізді сүйіп, тұрғылықты өзіміздің қазақтың тілін сүйіп, қазақтың жерін сүйіп, қазақтың дінін сүйіп, сол нені дәріптеп отырсақ, оның өзі адамға өте үлкен зор күш қуат береді. Қандай бір адам болмасын, ол жаңағы бетіне крем жағып, немесе бетін жаңағы бір тек витаминдерді ішкеннен ешқандай не болмайды, егер бойында сондай бір керемет, сондай бір қазақтың патриоттық бір сезімдері болмаса. Біз соңғы кезде әдемі қартаю деген кезде мына сырт форманы айтып, ішкі жан дүниені ұмытып кеткен сияқтымыз. Солай емес пе? Бұған қалай келісесіз бе? Оған келісемін. Іштік жан дүниеміз біздің өте жоғарғы деңгейде болу керек. Адамгершілік қасиет деген біз еш уақытта ұмытпауымыз керек. Біздің балаларымызға да, біздің немере шөберелерімізге де біз қарт адамдар, әсіресе осы
адами құндылықтарды, адамгершілік қасиеттерді біз үнемі дәріптеп насихаттап айтып отыруымыз керек. Өзіміз осы балаларымызға үлгі бола білуіміз керек. Үлгі бола болған жағдайда ғана біз балаларымыздан сондай бір жақсы, біз үлгілі бір отбасын күте аламыз. Ал егер жаңағы өзіміз дұрыс болмай, өзіміз жаңағы зиянды әдеттерден аулақ болмай сол зиянды әдеттерді қабылдап жүрсек, сондай айтатымыз, сондай жаман сөздер болып атса, жаңағы айтуға болмайтын сөздердің өздерін үлкен кісілердің естіп қалып жатамыз, жаңағы боқтық сөздер дейміз ғой енді, сондай сөздерді ешқашандап айтуға болмайтын сөздерді айтпау керек, айтылмау керек. Ол отбасында да, дастархан үстінде де тек қана мүмкіндігінше жылы сөздермен, бір-біріне аялы сөздер дейміз ғой, бір-біріне жылы көзқарастармен, сондай бір жақсы оймен, пікірмен сондай тамақтануымыз керек. Өзіңіздің отбасыңызда осындай арнайы бір ұстаным бар ма? Өзімнің отбасымда... Мәселе, салатты өмір салтын ұстануда деген секілді. Менің отбасымда төрт балам бар. Төрт балам да уже ер жетіп жетілді, бәрі азаматтар. Денсаулық сақтау саласына жұмыс істегендіктен жолдасымда, бүкіл отбасымда осы салауатты өмір салтын сақтанамыз. Жаңағы арнайы спорт залдарға бар, балаларымыз жаңағы футболмен, әртүрлі спорттың түрлерімен айналысады. Әртүрлі салада қызмет жасаған менде. Бірақ ондай жаңағы зиянды әдеттерден аулақ. Менің өзімнің үлкен аталарым 96 жасқа келіп, 87 жасқа келіп өмірден озды. Қазір өзімнің енем бар. Енем 83 жаста, 84 жасқа аяқ басып батыр. Сондықтан да енді біздің өзіміздің генімізде бар ғой деп ойлаймын, ұзақ өмір сүру. Негізі ұзақ өмір сүрудің бір несі ол гендік. Гендік жаңағы наследственный деп айтамыз, ол жаңа әрбір ненің бір тектілігі. Тегінде ұзақ өмір сүру болса, ол да бір ұзақ өмір. Ол да бір әсер етеді. Сонымен бірге біз жаңағы айта кеткім келетіні, біз көбінесе асығып жүріпіз. Жаңа көп жағдайда біз жаңағы жол апатына ұшырап жатады, жаңағы жолдың дұрыс өтпей, асығып жүреміз көбінесе. Содан да бізде өте травматизмнен, осындай жол апатынан қайтыс болып жатқан азаматтар өте көп, барлық жас мөлшеріне кездеседі. Сондайдан да біз аулақ болуымыз керек. Үнемі жаңа ойымызда жақсы ой жүру керек қой, енді күйзелісте болмауымыз керек деген сияқты. Әсіресе жаңа осы жолға, табиғатқа шыққанда да осындай ойымыздың өзінде де жақсы ой, жақсы сөз болып тұру керек. Оның өзі үлкен адамға әсер етеді, ұзақ өмір сүруіне де жақсы не қылады. Сосын біз жаңағы айта кеткім келеді, барлық азаматтарға бізде осындай жаңағы өмірден озуға көп әсерін тегізетін азаматшалардың жүрек қан тамыр ауруларынан өмірден өтіп жатады. Көбінесе жаңағы инсульттен, инфаркттан деп атамыз ғой. Сондайды болдырмау үшін де адамның қан тамырларында бір тромб болып қалмау үшін де біз міндетті түрде таңертең ерте тұрғанда жаңағы біз екі стакан ыстық шай орнына біз екі стакан таза су ішуіміз керек. Соны біз қолға алуымыз керек. Ол жаңағы күнделікті әдіске айналдыруымыз керек. Сонымен бірге жаңағы жақсы ұзақ өмір сүру үшін сапалы ұйықтау керек. Режим сақтауымыз керек та. Ровно жаңағы онда ұйықтап, таңғы 6-да тұруымыз керек. Немесе таңғы 5-те тұруымыз керек. Таңғы жаңағы 5-те 6-да тұрып жатсақ, бәріне де үлгереміз. Жаңағы емдік жаттығуларды жасаймыз, сонымен бірге жаңағы таңғы асымызды да міндетті түрде толық ішіп, емін еркін асықпай әр жұмысымызға баруымызға мүмкіндігіміз болады. Сондықтан осы нені жаңағы сапалы демалуды, сапалы ұйықтауды біз қолға алуымыз керек, және су ішуді еш уақыт ұмытпауымыз керек. Әрбір азаматша 1,5 литрден 3 литрге дейін су ішуге мүмкіндігі бар, мүмкіндігі болады, соны біз сақтауымыз керек. Ол да бір жаңағы жүрек қан тамыр ауруларының алдын алуы, күйзеліске ұшырамауы, қайғыға берілмеу деген сияқты. Баша көрермендерімізге бұл бір қажетті керек кеңес болды деп ойлаймын. Енді рахмет, Айым ханым, біздің алтын уақытыңыз бөліп осындай қонақжайымызға келіп мазмұнды сұхбат өткеніңізге. Әрқашан осындай жас болып әдемі қалпыңызда болыңыз дейміз. Жұмысыңыз әрқашан да жемісті болсын. Аман сау болыңыз. Рахмет. Біреудің басы
басы тауда жүр, біреудің басы жауда жүр, әмірі жаратқанның оның бәрі. Дүние базар сауда біл, ақылың болса тәубе қыл, қанағат барға қолыңда ғын. Жаңадан қосылған көрермендерімізге күн нұрлы болсын дейміз. Төле арнаның тікелей эфирінде ақпараты танымдық жаңа күн бағдарламасы хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаев сөздің патшасы саналған өлеңді де тәрбие құралына баланған нақыл сөздерді де көркемдікке тұнған қара сөздерді де өз қаламынан тудырған қаламгер. Яғни Абайдың бұл мұрасы ұлтымыздың жауқарлы қазынасы. Қара сөздерді алғаш жазуға отырғанда ақын ойыма келген нәрселерді жаза берейін. Кімдегім ішінен керекті сөз тапса жазып алсын, я оқсын, керек жоқ десе өз сөзім өзімдікі дедім де ақыр осыған байладым деп қаншалықты қарапайымлық білдірсе де бұл жазбалардың біле-білгенге ғылыми танымдық және әдеби көркемдік мәні өте зор. Біз дәл қазір назарларыңызға құнды қазынамыздың бірі саналған ұлы ақынның 25-ші қара сөзін ұсынамыз. Экранға зер салайық. Балаларды оқытқанда жақсы, бірақ құлшылық қыларлық қана, түркі танырлық қана таза оқса болады. Оның үшін бұл жер даул харап, мұнда әуелі мал табу керек. Онан соң араб, парсы керек. Қарны аш кісінің көңілінде ақыл, бойында ар, ғылымға құмарлық қайдан тұрсын. Ашап ішімге малдың тапшылығы да ағайынның араздығына, уа әр түрлі пәлеге, ұрлық, зорлық, қулық, сұмдық секілді нәрселерге, үйірлендіруге себеп болатұғын нәрсе. Мал тапса, қарын тоят. Онан соң, білім түгіл, өнер керек екен. Соны үйренейін, не балама үйретейін деп ойына жақсы түседі. Орысша оқу керек. Хикмет те, мал да, өнер де, ғылым да бәрі орыста тұр. Зарарын қашық болу, пайдасына ортақ болуға тілін, оқуын, ғылымын білмек керек.
Оның себебі олар дүниенің тілін білді. Мұндай болды. Сен оның тілін білсең, көкірек көзің ашылады. Әрбіреудің тілін, өнерін білген кісі онымен бірдейлік тағуасына кіреді. Аса арсыздана жалынбайды. Дінге де жақсы білгендік керек. Жоғарылықпенен көңілін алса мекен деген надан әке шешесін, ағайын жұртын, дінін, адамшылығын жауырыннан бір қаққанға сатады. Тек майордың күлгені керек деп, көті ашылса да қам жемейді. Орыстың ғылымы, өнері дүниенің кілті. Оны білгенге дүние арзанырақ түседі. Лекин осы күнде орыс ғылымын баласына үйреткен жандар соның қаруымен тағы қазақты аңдысам екен дейді. Жоқ, олай ниет керек емес. Малды қалай адал еңбек қылғанда табады екен. Соны үйретейік. Мұны көріп, және үйренушілер көбейсе, ұлықсыған орыстардың жұртқа бірдей законы болмаса, законсыз қорлығына көнбеседік. Қазаққа күзетші болайын деп, бізде ел болып, жұрт білгенді біліп, халық қатарына қосылудың қамын жейік деп ниеттеніп үйрену керек. Қазірде орыстан оқыған балалардан артық жақсы кісі шыға алмай да тұр. Себебі ата-анасы, ағайын туысы бір жағынан бұзып жатыр. Сөйтсе де осы оқыған балалар ана оқымаған қазақ балаларынан үздік озық. Не қылса да сөзді оқытырса болады оларға. Жақсы атаның балалары да көп оқыған жоқ. Қайта кедейдің балаларын орысқа қорлап берді. Олар осыдан артық қайда барсын? Және де кейбір қазақтар ағайынымен араздасқанда, сенің осы қорлығыңа көнгенше баламды солдатқа беріп, басыма шаш, аузыма мұрт қойып кетсем бе деуші еді. Осындай жаман сөзді Құдайдан қорықпай, пендеден ұялмай айтқан қазақтардың баласы оқыған мен не бола қойсын? Сонда да өзге қазақ балаларынан артық үйренгені немене? Қай көп үйреніпті? Кірді, шықты, ілді, қайтты, түбегейлі оқыған балада жоқ. Әкесі ел ақшасымен оқығанға әрең оқытады. Өз малын не қылып шығарсын? Турасын ойлағанда, балаңа қатына берме, енші берме. Барыңды салсаңда, балаңа орыстың ғылымын үйрет. Мына мен айтқан жол, мал аяр жол емес. Құдайдан қорық, пендеден ұял. Балаңа бала болсын десең, оқыт, мал аяма. Әйтпесе бір ит қазақ болып қалған соң, саған рахат көрсете ме, өзі рахат көре ме? Я жұртқа рахат көрсетеді. Тікелей эфирде хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазіргі уақытта қысқа толқынды пеш біздердің, яғни қыз-келіншектердің таптырмас көмекшісі. Асығыс уақытта жылдам ас жылытуға арналған жақсы техника, алайда бұл пештің басқа да ойламаған қасиеттері бар екен. Мәселен, осындай қысқы маусымда көк шөпті, көкөністерді, жаңғақтарды, нанды да кептіруге болады. Өзге де мүмкіндіктері жайлы толығырақ алдағы бейнематериалдан бірге тамашалайық. Көптеген адам микротолқынды пешті тамақты қыздыру немесе дайындау үшін ғана қолданады. Ал негізінде ол сізге ас үйде жақсы көмек жасай алады. Ол үшін бірнеше ережені білсек болғаны. Ең алдымен лимонның қышқылын кетіру үшін оны микротолқынды пешке 20 секундқа қойсаңыз. Дайын болған мен лимонды алып, оны ессеңіз, үстінен басып, ол дәмдірек болып сетті. Келесі кеңесіміз, егер де сізге сарымсақты ашу қиындық тудырып жатса, оны микротолқынды пешке 15 секундқа қойсаңыз, тез ашылатын болады. Дайын болған өнімді пештен шыққан бойда бірден тазартсаңыз, тез ашылады. Келесі бір әдісіміз, егер де нан қатып қалған болса, оны турап, дымқыл сүлгіге орап, микротолқынды пешке 10 секундқа қоямыз. Дайын болған нан шымыз ара түседі анық. Тағы бір кеңесіміз, егер де чипс суланып қалатын болса дымқылдан, оны құрғақ шүберекпен орап, микротолқынды пешке бірнеше секундқа қоямыз. Дайын болған чипс майлық барлық
суды өзіне тартып алып, чипс қайтадан қытырлана түседі. Пияз ашығанда көзді аштырып жатады. Микротолқынды пеш арқылы оны ашып. Ортасынан бөліп. Пешке 30 секундқа қоямыз. Пиязды алып. Оны турағанда көзімізді ашытпайды. Микротолқынды пештің ішін тазарту үшін ең алдымен ыдысқа су құйып, кішкене уксус тамызып, бірнеше минутқа қоямыз. Дайын болғаннан кейін суды алып, пештің ішін дымқыл майлықпен сүртсек. Бұның барлығы сіздің ас үйдегі жұмысыңызды жеңілдете түседі. Жетекші арнада жаңа күн бағдарламасы. Тылсым ба толы мына әлемде адамның атқаратын функцияларын жарыса жасайтын тіршілік иелері бар. Солардың бірі тотықұстар. Білесіздер ме, Австралияда тотықұстарға арналған арнайы мектеп бар екен. Онда арнайы мамандар құстарды сөйлеуге үйретеді. Ерекше жаратылыс иелері туралы өзге де қызықты деректер келесі бейнеақпаратымызда. Тотықұстар арасындағы әлемдегі ең үлкен тұмсық иесі қара какаду құсы. Тұмсығының ұзындығы 10 сантиметр. Ұзақ ғұмырға ие тотықұстардың өмірі кейде 50-60 жыл. Yeah.
Көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасағандықтан бізде аздаған қателіктер орын алып жатады. Әлгінде өздеріңізге айтқан тотықұс туралы бейнематериалымыз көрсетілмей қалды. Ол үшін біздің сүйікті көрермендерімізден біз кешірім сұраймыз. Арнада жаңа күн бағдарламасы тікелей эфирде хабарымызды біз одан әрі жалғастырамыз. Тұрғын үй дегенде әркімнің көңілі елеңдейтіні рас. Әсіресе пәтерден пәтерге көшіп қонып жүрген дүйім жұрт баспанаға іліктек деп армандайды емес пе? Үйі жоқтың көңілінде алтын сарай жүретіні де бар. Қиялдағы сол сарайға қол жеткізу үшін біреулер жатпай тынбай талпынады. Екінші бірі бұйырғанын күтеді. Ең бастысы үміт пен арманның жоғалмағаны. Мемлекет басшысы өз жолдауында халықты тұрғылықты баспанамен қамтамасыз ету мақсатында нұрлы жер тұрғын үй бағдарламасы жүзеге асатынын жария етіп, бағдарлама аясында алдағы 15 жылда 1,5 миллион отбасы тұрғын үймен қамтамасыз ету міндетін қойған болатын. Ал бүгінде бұл міндеттер мен жоспарлардың орындалуы қалай? Тұрғындар қаншалықты игілігін көруде. Осы және өзге де сауалдардың жауабын дәл қазір біз қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің маманы Гүлмира Пазылбадан сұрап білмекпіз. Біз тікелей эфирде жұмыс жасағандықтан бізге байланысқа түсулеріңізге болады. Байланыс телефоны 27920, қала коды 7242. Гүлмира ханым, жаңа күн төріне қош келдіңіз дейміз. Енді бүгінде біздің осы еліміздегі ең бір әлеуметтік саясатындағы ең маңызды басым бағыттарының бірі бұл халықты жалпы баспанамен қамту болып табылады. Енді осы ретте жалпы аймағымызда жылдан жылға осы құрылыстың қарқыны артып келе жатыр. Оны күнделік біз көзіміз көріп жүр. Енді осы жұмыстар баспана мәселесін шешуде қандай рөл атқарады? Осыған қандай септігін тигізеді? Әңгімемізді осыдан бастасақ. Өте қазіргі таңда өзекті мәселенің бірі баспана мәселесі екені белгілі. 2017 жылы Қазақстан Республикасы үкіметімен бекітілген нұрлы жер бағдарламасы аясында көптеген бізде Қызылорда қаласында мөлтек аудандар салынып, азаматтардың игілігіне 2017-18 жыл аралығында 1659 пәтер пайдалануға берілді. Оның ішінде Бәйтерек девелопмент акционерлік қоғамы арқылы Нұрорда мөлтек ауданынан 820 пәтер, СПМК тұрғын ауданынан 300 пәтер, Жаппасбай Батыр мөлтек ауданынан 200 пәтер Қазақстан ипотекалық компаниясы арқылы берілсе, 170 пәтер Самұрық-Қазына акционерлік қоғамының сатып алу құқығымен ұзақ мерзімді жалға берілетін пәтерлері азаматтарға пайдалануға берілді. Бұл бағдарлама аясында пәтерді беру кезекте тұрған азаматтарға төлем қабілеті расталса, сатып алу құқығымен, яғни алғашқы жарнасы төмендетілген, мысалға Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы аясында берілетін тұрғын үйге 6 айлық жарна салынса, Қазақстан ипотекалық компаниясы арқылы пайдалануға берілген 234 пәтерге алғашқы жарнасыз 20 жыл мерзімге жалға пайдалануға берілді. Бұл тұрғын үйлердің айымайға төлемі де өте қымбат емес. 2 бөлмелі пәтерлер 45-50 мың теңге шамасында, 3 бөлмелі пәтерлер 55-60 мың теңге шамасында болып белгіленіп төленіп отыр. Гүлмира ханым, жалпы өткен жылы қанша адам кезекте тұрды және оның қаншасы пәтер алды?
Өткен жылы 22 мың үстінде азамат кезекте тұрса, биылғы жылы 1 қаңтардағы мәлімет бойынша 23900 азамат мемлекеттік тұрғын үй қорына тұрғын үй алу кезегіне тіркелген. Оның ішінде кезекте тұрған азаматтардың саны 4 санат бойынша жүргізіледі. Ұлы Отан соғысы ардагерлер санаты бойынша баспанамен толық қамтамасыз етілгендіктен бұл санатта кезек тұрған Ұлы Отан соғысы ардагерлері жоқ. Жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар санаты бойынша 1680 бала қазіргі таңда тұрғын үйге мұқтаж болып тіркелген. Халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобында 11600 азамат тіркелсе, мемлекеттік бюджеттік қызметкерлер санаты бойынша 11100 азамат тұрғын үйге мұқтаж ретінде тіркеуде тұр. Жалғыз тұрғын үй апаттық жағдайда танылған азаматтардың санаты бойынша бүгінгі күні баспанамен толық қамтамасыз етілген. Себебі аймағымызда 2017-18 жылдары апаттық тұрғын үйлердің мәселесі толығымен шешіліп, 678 пәтер осы санат бойынша кезекке пайдалануға берілді, кезек тұрған азаматтарға. Тек апаттық үйлердің салынды. Жалпы осы баспана, халықты баспанамен қамту бағытында көптеген бағдарламалар қолға алынып, жүзеге асып келеді. Елбасы да өзінің әрбір жолдауында назардан тыс қалдырмай, нақты осы баспанамен қамту турасында жаңағы көптеген тапсырмалар беруде. Енді сондай бір бағдарламалардың бірі бұл нұрлы жер бағдарламасы. Жалпы өзге бағдарламалардың бұл айырмашылығы неде? Осыған да бір тоқталсаңыз. Нұрлы жердің өзге бағдарламаның айырмашылығы бұл жерде тиімділігі неде? Тиімділігі бұл кезекте тұрған азаматтарға біріншіден пайдалануға беріледі. Яғни жаңағы кезекте тұрған жеңілдігі бар азаматтар. Оның ішінде халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобында тұрған азаматтарға алғашқы жарнасы төмендетілген, пайызы өте төмен пайызбен беріледі. Мысалға 7-20-25 бағдарламасы осы нұрлы жер бағдарламасы аясымен қамтылған. Бұл жерде 7% 25 жылға алғашқы жарнасы 20%. Немесе сатып алу құқығымен жалға берілетін болса, алғашқы жарнасы жоқ, тек қана кепілі жарнасы 6 айлық. Мысалға 500 мың теңге көлеміне дейін ғана алғашқы жарнасы. Басқа бағдарламалар мысалға несиемен берілетін банктер, екінші деңгейлі банктермен алатын үйлердің алғашқы салымы 50%-ға дейін құраса, бұл жеңілдік өте халықтың жаңағы қалтасына тиімді болып есептелінеді. Кезек тұрған азаматтардың қатарынан сұраныс та бұл бағдарламаға өте жоғары болып отыр қазір. Енді осы нұрлы жерде әлеуметтік жағынан аз қамтылған және де мүмкіндігі шектеулі жандарға қандай жеңілдіктер қарастырылған? Нұрлы жерде осы алғашқы жарнасына байланысты және ұзақ мерзімге берілетін жеңілдігі қарастырылған. Мысалға нұрлы жер бағдарламасы бойынша 1-2 топ мүгедектері де қатысуына болады бұл бағдарламаға. Жетім балаларда, оралмандарда, көп балалы отбасыларда, толық емес отбасыларда осы бағдарлама қатысуға толық мүмкіндік алады. Егер азамат төлем қабілеті расталмаса, ол сатып осы бағдарлама аясында сатып алу құқығынсыз пайдалануға берілетін үйден, ол үйлер сатып алу құқығынсыз берілетін үйлер тек қана кезектілік тәртібімен беріледі. Бұл жерде аймайғы төлем ақысы 5-7 мың теңге арасында болады. Алайда ол кезек реттілігі, қазір таңда біз 2005 жылдан бері тұрған азаматтар бар. 2005 жылдың 90-а 2006-ның алғашқы айларына осы биылғы жылы жыл ішінде 540 пәтер пайдалануға беріледі деп күтілуде. Сатып алу құқығынсыз берілетін. Яғни төлем қабілеті жоқ азаматтар сатып алу құқығынсыз осы бағдарлама аясында өз кезегімен пәтер алуға болады. Жалпы енді бұл бағдарлама қолға алынғалы бері біздің өңірімізде қанша отбасы баспаналы болды нақты кезеңде? Біз 2500-дей отбасы осы бағдарлама аясында баспаналы болды. Бұл бағдарлама аясында тұрғын үй құрылыс жинақ банкісінің үлесі зор. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкісі өз үйім бағдарламасы аясында сол жағалауда 18 тұрғын үйдің құрылысын аяқтап, осы тұрғын үйлерге қазіргі таңда құжат қабылдап, азаматтар төлем қабілеті расталған жағдайда пәтерге ие болып жатыр. Енді Гүлмира ханым, жалпы бүгінде бізде қанша азамат осы тұрғын үй алу кезегінде тұр? Бүгінгі күні 23916 отбасы бүгінгі күнге тұрғын үй алу кезегіне тіркеуде тұр. Бұларда бір арнайы санаттарға бөлінеді. Төрт санатты атап өттік, сол төрт санат бойынша кезектілік. Кезекте тұрған азаматтардың тізімі қазіргі таңда қала әкімінің ресми сайтында және әр жылдың 1-90-ында жергілікті баспасөз құралдарында тұрақты түрде жарияланып отыр. Сайтта ай сайын
тізім жарияланып, жаңаланып отырады. Сонымен бірге әр азамат өзінің жеке ЭЦП кілтімен халқа қызмет көрсету орталығына барып та кез келген уақытта жұмыс уақытында барып өзінің кезегін білуіне болады. Жалпы енді өздеріңіз бұлай тұр, осы тұрғын үйге кезектілікке тұруда реттілікті қаншалықты сіздер сақтауда назар аударасыздар? Тұрғын үй кезектілігі міндетті түрде. Мәселен, біз халықара енді көбіне біз естіп жатамыз, менің кезегім менен бұрын шығып кетті, әлде келмей қалды деген секілді. Біз жиі ондай сұрақ. Ол енді қазір веб-сайт арқылы барлығы виртуалды әлемде онлайн көріп отыруға мүмкіндік бар ғой, сондықтан иә. Толығымен веб-сайт арқылы және халыққа қызмет көрсету орталығы ЕГОВ арқылы да өзінің кезектілігін ол келеңсіздіктерге жол берілу мүмкін емес. Бұл жерде көбіне алаяқтық мәселесі басым алып кетеді. Кезегі келмей үй алды, кезегі келмей үй алам деді деген әңгімелердің барлығының түбі алаяқтық мәселесіне кеп жылжытып беремін. Алаяқтық орын алуда. Бұл мәселе біз осы теледидардан да, өздеріңіздің бағдарламаларыңызда да, басқа ресми баспасөз құралдарында да алаяқтықтан сақтану туралы жазып жатырмыз. Күнделікті қабылдауға келгенде де азаматтарға түсіндірме жұмысын жүргізіп жатырмыз. Былтыр 2018 жылдың өзінде екі азаматша 100-ге жуық азаматтан осындай кезегінде жылжытып беремін, үй алып беремін деп басқа азаматтардың жеке тұрғын үйлерін жалға алып, соны жалған құжат жасау арқылы сатып, бірнеше азаматтарды осындай келеңсіз жағдайларға алып келді. Енді мына жастардың жағдайына тоқталсақ, жастарға үй беру мәселесі қалай болып жатыр? Өткен жылы қанша үй берілді оларға? Жастардың мәселесі өзі елбасы жастар жылы деп жариялады ғой биылғы жылда. Жастарға баспана беру биылғы жылы жоспарда бар. 2015 жылы Жаппасбай Батыр Сұлтан Бейбарыс көшесінен 270 жас отбасы, 2016 жылы Титов тұрғын ауданынан 180 жас отбасы, 29-ға толмаған балалар бар отбасылар баспаналы болған. Биылғы жылы Орда бағдарламасы аясында тұрғын үй алу кезегінде тіркелген азаматтармен қатар жасы 35-ке толмаған жас отбасыларына да пәтер беру мүмкіндіктері қарастырылды. 248 пәтер Орда бағдарламасы аясында беретін болсақ, соның 50%-ға жуығы жас отбасыларына берілетін болады. Және өзіміз қала әкімдігі тарапынан да осы жас отбасыларға бұрынғы бағдарламаны қайта жандандырып, арнайы 29 жасқа толмаған отбасыларына пәтер салу, тұрғын үй салу жөнінде ұсыныстар берілуде. Енді биылғы жылы осы жыл соңына дейін қанша тұрғын үй салынып, қанша осы жастарға үй беру мәселесі қаралып жатыр? Биылғы жылы ұсыныстар берілуде, нақты саны әлі ол бекітіліп келген жоқ, алайда кезекте тұрған азаматтарға 540 пәтер және Орда бағдарламасы бойынша 248 пәтердің 120-ға жуық пәтері жас отбасыларына беріледі деп жоспарда бар. Ол нақты биыл пайдалануға берілетін тұрғын үйлер. Енді жаңа өзіңіз жоғарыда сөзіңізде айтып өттіңіз Орда бағдарламасы туралы. Бұл бағдарламаның жүзеге асуында біздің аймақ басшысы Қырымбек Елеуұлы Көшербаевтың зор үлесі бар деп білеміз біз. Енді осы бағдарламаның бүгінгі таңдағы қарқыны қалай? Жалпы жұрттың қызығушылығы қалай бұл бағдарлама? Орда бағдарламасына құжат қабылдау, алғашқы 80 пәтерге құжат қабылдау аяқталып, пәтер иелері белгіленсе, қалған 168 пәтеріне қазіргі таңда құжат қабылдап, зерделеу жұмыстары жүріп жатыр. Бұл тұрғын үй сол жағалауда пайдалануға дайын тұр. Және ол өз үйін бағдарламасы аясында азаматтар жеке құрылысшылардың салған тұрғын үйінің жоғарғы 4-5 қабаттарын бюджет есебінен Орда бағдарламасы аясын сатып алып, азаматтарға беруге дайын тұр. Қазіргі таңда, жаңа айтып өткенде, 80 азаматтың пәтері белгіленді. Бұл бағдарламаны ары қарай жалғастыру да жоспарда бар. Бізге байланысқа түскен көрермен бар екен, тыңдап көрсек. Қайырлы күн көрермен, біз сізді тыңдап отырмыз, желідесіз. Мен Қызылордадан сөйлеп тұрмын, қызым ау. 16 жылы желтоқсан күні үйім өртеніп, ішінде балам қалып, төрт бала әйелімен жетім қалды. Соған өшіп кетіргенбіз. Әлі өшіртіміз жылжымайды, оны не істейміз? Жаңа жоғарыда атап өткенде кезекте тұрған азаматтарға тұрғын үйлер кезек ретімен беріледі.
2016 жылы кезекке тіркілген азаматтың кезек реттілігі бүгінгі таңда жақын деп айта алмаймын, себебі 2006 жылдан бастап тұрған азаматтар кезек ретімен сатып алу құқығынсыз пайдалануға берілетін үйлерден үйді кезек ретімен алады. Алайда нұрлы жер бағдарламасы аясында егер осы азаматтың төлем қабілеті расталса, жеңілдетілген сатып алу құқығымен берілетін тұрғын үйге немесе орда бағдарламасы аясында тұрғын үй алуға өтініш беруіне толық құқығы бар. Гүлмира ханым, бүгін студиямыздың төріне келіп, алтын уақытыңызды бөліп, келісті ой кесімді пікір айтқаныңызға алғысымызды айтамыз. Қашанда жұмысыңыз жемісті, кәсібіңіз келісті болсын, аман сау болыңыз. Сау болыңыздар. Туған жер айналдым сене, бауларым тауларым мене. Бабаларым ансаған мекен, туған жерім айналдым сенің қасиетіне. Туған жерім, бабаларым ансаған мекен, туған жерім айналдым сенің қасиетіне. Туған жерім, айналайын, айналайын, аспаным. Батырлар қорғаған жерім, еркінді жайлаған төрім. Табиғатын көз тартқан мекен, Алла нұрын төбеден төккен ата мекен. Туған жерім, табиғатын көз тартқан мекен, Алла нұрын төбеден төккен ата мекен. Туған жерім, айналайын, айналайын, аспанымда ай болайын, айналайын, айналайын сен. Туған жерім айналдым сенің қасиетіне. Туған жерім, айналайын, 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 айналайын. Бабаларым аңсаған жерім айналдым сенің қасиетіне. Туған жерім, ақ шіркін киелі өлкен. Келі эфирде жаңа күн хабары. Альбина, жалпы өзіңе бір сұрақ қойғым келіп отыр. Сен қандай материалдан жасалған әшекей бұйымдарды ұнатасың? Ойлам қалдым ғой, Бекзат. Бұл қызық сұрақ болды ғой. Енді мәселен, ер азамат қыз келіншектерге әшекей бұйым бергісі келсе,
не нәрсеге ең бірінші мән бергені жөн деген бұл. Енді түсіндім, енді жалпы қыз-келіншектер, жалпы арулар қашанда осыны әшекей бұйым таңдағанда бұл мінез құлықтарына сай таңдайды. Енді өткені таңдаған әшекей бұйым кез келген қыз-келіншектің осы нәзік жандардың болмысын, оның мінез құлқын айқындап тұруы керек деп ойлаймын мен ойымша. Дұрыс айтасың, енді осы тұста әшекей бұйымдар қыз-келіншектердің мінезі туралы не айтады екен, экранға зер салайық. Далап пен шалбарлар сияқты әшекейде иесі жайлы көп нәрсе айта алады. Мәселен, ағаштан жасалған әшекейлерді көбіне білімге құмар, өнерлі, қызығушылығы мол қыздар таңдайды. Кезден жасалған сырға, моншақ пен білезіктерді жайлылық пен ыңғайлықты жақсы көретін арулар тағады. Мұндай әшекей иелері өте эмоционалды болып келеді және сезім мен ішкі түйсігіне бағынып шешім қабылдауға құмар. Пластмассалық әшекейлерді өте епті, ұқыпты, үнемшіл және өмірге шынайы көзқараспен қарайтын қыздар жақсы көреді. Олардың өз пікірі бар және керек кезде өз дегенінде тұра алады. Біреудің қысым жасаған ұнатпайды. Металдан жасалған әшекейлерді өзін қорғансыз сезінетін қыздар таңдайды. Олар сыртқа демілігі үшін емес, жан сұлулығын бағалап сүю керек деген ойда. Бисер моншағынан жасалған әшекейлерді жайдарлы мінезді, әсершіл, басқа біреудің ықпалына оңай бағына кететін қыздар таңдайды. Қолөнер әшекейлерін өзін ерекше санайтын, тәуелсіздігін көрсеткісі келетін арулар тағады. Мұндай әйелдер әдетте стереотиптерден аулақ, көп адам жиналатын қоғамдық жиындардан қашқақтайды. Винтажды әшекейлерге, яғни тарихи бұйымдарға балалық шағын қатты сағынатын қыздар құмартады. Олар салт-дәстүрлерді жете ұстанады, отбасының берекесіне көп мән береді. Классикалық әшекейлерді жұмыс басты қыздар таңдайды. Сол себепті кез келген киіммен жарасып кететін бір әшекейді тағып жүре бергенді қалайды. Қадірменді көрермен, біздің тікелей эфирде уақытымыз да өз мәресіне келіп жетті. Күн сайын жан жадыратар жаңалық пен танымдық ақпараттар ұсынатын жаңа күн бағдарламасымен бірге болыңыздар. Бүгінгі тікелей эфирді тізгіндеген мен Бекзат Есқалиев және де менің Сенегалға саяхаттауды сүйетін әріптесім Альбина Байдюсенова болатын. Жаңа күн сіздерге тек жақсылықтармен, жаңа бастамалармен келсін. Амандықта жүздескенше. Ұнаттым, сені ұнаттым, өзіңе
қатайып тұрдың, мен жұмсақ күлдім, күліп әдім сен бірден сымдың. Сүйемін деуге ұяласың ба, ұялмаймын дей аласың ба. Ұнаттым, сені ұнаттым, өзіңе